14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Асларна телеарнасының эфирінде жарты сағат бағдарламасы басталды. Бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы режиссер Елзат Ескендір мырза. Елзат, қош келдіңіз студиямызға. Рахмет. Қош көрдік. Көңіліңіз қалай? Жақсы. Бәрекелді. Елеке, онда әңгімемізді бірден бір қыздырып ала жөнелсек. Осы сіз енді жазушы болғысы келген жігіт дейміз бе екен? Бір біздің Қарашаңырақ Қазақ ұлттық университетінің филология факультетін бітіріп шыққаныңызды білеміз. Сіздің жалпы осы әу бастағы мақсат бір әлем әдебиетін бір терең игеруге септігін тигізді ме? Әрине. Өйткені енді жазушылық ол менің көкірегімдегі бала күнгі арман болды. Ал бірақ мен жазушылық жолға бәлендей кірісті ол жақта мен еңбектенген жоқпын. Яғни мен мүлде жазушы емеспін. Ал бірақ мен филология факультетінде оқығаным, егер бұл тұрғыдан ол маған үлкен қор болды. Қазақ әдебиеті бар, әлем әдебиеті бар, мәдениеті бар, фольклор, мифологиясы бар. Сондықтан бұл үлкен маған қор болды. Вот қазір мына кино саласында ізденіп жүру барысында да ол маған белгілі бір деңгейде белгілі бір деңгейде емес, аса сондай маған өте қатты ықпалын етіп жатыр. Әлем әдебиетінен бір, әлем классиктерінен бір қандай жазушыларды сүйсініп оқыдыңыз? Бұны сұрап отырған себебім бір қай жазушының бір шеберлігіне бір ерекше таң қалдыңыз немесе сүйсіндіңіз? Немесе бір біздің қазақ жазушыларынан бір ерекшесі осы жер деп қалай айтар едіңіз? Жақсы сұрақ. Вот маған өте алғаш осы КазГУ-ге кеп бірінші курсты оқып жүргенде маған өте көк жиегімді өте бір сондай серпіліп кеңейтіп жүрген жазушылардың бір екеуін атап өтсем, ол бірінші Альбер Камю болды. Альбер Камюдің мына Бөгде повесті менің дәл сол кездегі мына ой санама ықпал етіп жағынан өте маған философиялық тұрғыдан, жазу стилі тұрғысынан маған өте қатты әсер етті. Сосын тағы бір жазушы, ол енді атақты Федор Достоевский. Оның Ағайынды Карамазовтар мен Нақрус романы адамды көтеріп тастайды. Шыны керек, мына психоаналитика, адамның ішіне үңілу, адамның танымын, адамның ішкі танымын, адам деген жалпы құбылысты, жаратылысты ішкі талдаған кезде мен енді Достоевский, мына Камюлар бұл алдыңғы ондыққа кіретін жазушылар деп айтар едім. Сосын мына қазақ жазушыларының ішінен екі үлкен тұлға болды. Ол Мұхтар Мағауин мен Әбіш Кекілбаев. Сосын үшінші қоса айта кетуім керек, мына әлем әдебиетін, әлем мәдениетін мына өзі бір жүйелі түрде танылма маған ықпал еткен бір жазушылардың бірі ол Дидар Амантай болды. Дәл сол кезінде 16-18 жасым кезінде Дидар Амантай маған өте ықпал етті. Мен соның бір жүргелеген жолымен ары қарай өзім көкжиегімді кеңейтіп кете бердім десем болады. Енді оны айта кету керек. Жалпы жаңа әлем әдебиеті, әлем классиктері деп қалдық қой, олардан біздің үйренетін жеріміз қайсы екен? Олардан үйренетін жер мына адам тануда, адамның ішкі жан дүниесін, оның жүрегін, оның болмысын тануда. Енді шыны керек, біздің жазушылардың өзі солардан үйренді. Мына жалпы әдебиет, көркем әдебиет, бізде фольклор, ауызекі әдебиет дамыды ғой, ал олардан мына көркем әдебиет, 18-19 ғасырлардағы көркем әдебиет, олар бір үлкен үлгісіне жетті. Француз әдебиеті 19-шы ғасырдағы, 18-19 ғасырдағы, сосын 19-шы ғасырдағы орыс әдебиеті, алтын ғасыры, күміс ғасыры 20-шы ғасырдың басында. Солар үлкен бір адам танудағы үлкен бір жетістіктерге жетті, үлкен бір философиялық тереңдіктерге жетті. Содан кейін біздің қазақ жазушыларындағы мысалға Әбіш Кекілбаевтың Шыңырау, Аңыздың ақыры, күй повестері міне солардың бір үйреніп өзінше қазақ мәдениетінен өзінше бір жол тауып, қазақ мәдениетінің философиясымен, қазақ философиясымен өзінше өрнек туғызып, сондай үлкен жауһарлар тудырды. Вот біз соны әлде үйренетін нәрсе, енді үйренетін нәрсе адам ізденген сайын үйренеді ғой ол. Үйренетін нәрсе енді әрі үйретіп, әрі біз үйренетін де деңгейде келіп қалдық деп ойлаймын. Өйткені Сәкен Жүнісов айтты дейтін бір сөз бар. 19-шы ғасырда француз әдебиеті мен орыс әдебиеті үлкен деңгейге жетті деп. Ал 20-шы ғасырда қазақ әдебиеті үлкен деңгейге жетті. Сол айтпақшы, қазақ әдебиеті де ешқандай әлем әдебиетінен кем емес. Сондай бір үлкен деңгейге жетті. Енді бізге мен
қазіргі жазушылардан өзім күтем, оқырман ретінде философиялық тақырыптарға, адамның ішкі болмысына, оның түрлі сезімдеріне, философиялық діни сезімдеріне терең үңілетін бізде бүгін дүниелер тумай жатыр. Көбінде бүгінгі қазақ әдебиетіндегі мен кейде түгел деп айтпай-ақ қояйын, бірақ барынша мен бақылап жүрем. Онда көбіне сол әлі де ауыл ностальгиясы 90-шы жылдардан басындағы. Осы нәрсе әлі де бар. Сосын тарихи тарихқа үңілу бірде-екілі талпыныс. Ал бірақ біздің мына әлеуметтік жағдайымыз бүгінгі ішкі рухани күйіміз жайындағы философиялық сондай бір үлкен қомақты дүниелер әлі тумай тұр. Енді 2000-шы жыл 90-шы жылдардың басында бұл тарапқа үлкен еңбек етіп және сол турда үлкен дүниелер туғызған үлкен дүниелер деп айтуға болады. Бұл Дидар Амантай болды. Сол кездегі мына 90-шы жылдардағы қалаға келген жастардың үлкен бір полотносын жасады. Күйін 90-шы жылдардың басында. Және сол мен соларды қайра-қайра оқып, сол романдарды, әңгімелерін мен сол күйлерді қазіргі шығармашылық жастардың бойынан да көремін. Әлі сол проблема, әлі сол проблема. Кейбір әлеуметтік тұрғыдан өзгерістер болуы мүмкін, бірақ мына рухани тұрғыдан әлі жастардың өзін-өзін іздеуі қоғамда, өзінің орнын іздеуі, алғашқы аға буын мен сол буынның жастар қауымының арасындағы кейбір пікір қайшылықтары, көзқарас қайшылықтары осы 90-шы жылдары болса, әзірде сол бізде орын алып жатыр. Не бұл бүгінгі қазақ әдебиетінен орын алуға тиіс. Мен оқырман ретінде соны күтемін. Ал енді кинодан ол бірден бір орын алуға тиіс деп ойлаймын. Осы кино тақырыбына ойыспас бұрын осы әдебиет жалпы кітап оқу мәселесін бір түйіндей кетсек. Осы әрине кітап оқу бар да, оны бір кітапты әдебиетті жалпы бір жүйелеп оқу бар дегенде бір бөлек мәселе бар. Біздің кейбір жастарымызды дейміз бе екен, ізденушілерімізде кейде жаңағы өзіңіз айтқан ірі классиктерге орнып жатады, бірден біресе басқа әдебиеттерге кетіп жатады. Жалпы осы бір әдебиетті оқуда бір өзінің жүйесі бар ма осының? Бірінші осыдан бастап оқысаң, келесін осыдан кейін оқыған дұрыс шығар дегендей. Бізде бірден жаңағы бірақ секіріп биге шығам деп аяғын сындырып мертіктіріп жатады дегендей. Сондай жағдайлар. Мен былтырғыда мынандай ой айтам. Жалпы мен қандай да бір жүйе, өнер саласында жүйе, система, бағыт дегендер бұл жерге орын, бұл жерде бұған мен кірістіргенін ұнатпаймын. Жүйе деген ше, өнер деген бәрібір еркіндік тұрады, еркін рух тұр оның ар жағында. Бұл тұрғыда мен өзімнің басымдағы бір нәрсені айтайын. Менің жалпы кітап құмарлығым қайдан шықты? Мен жылқыға құмармын. Сол бала кезімде бәйгеге шапқым келді, енді ол арманым менің орындалмады. Бірақ сол жылқы құмарлық мені сол мектеп қабырғасындағы мен жылқыға деген құмарлық мен мектеп қабырғасындағы бүткіл мен 5-ші, 4-ші класта оқып, сыныпта оқып жүріп ақ, бүткіл сол мектеп қабырғасында 11-ші сыныпқа дейінгі бүткіл әдебиеттердегі жылқы туралы роман повестерді оқып тастаған. Қызығушылық. Содан сол бір құмарлық ары қарай үлкен әдебиетке алып кетті. Одан кейін тек жылқы туралы ғана емес, басқа тақырыптардағы әдебиеттерді мен оқып кете бердім. Ал егер олай басталмаса, менің мүлдем жалпы әдебиет сол кітапқа деген құмарлық, сол менің бүгінгі өнерге деген құмарлығымның ол бастауы. Сол құмарлық басталмаса еді. Сондықтан да мен мына жерде жалпы өзімнің тәжірибемнен айтатын болсам, жалпы адам кітап оқу қызығушылығы ол жалпы қызығатын тақырыбынан бастау керек. Не балаңыз неге қызығады? Қандай тақырып оның жан дүниесін мазалайды? Кішкентай баланың, жасөспірім баланың, немесе боз баланың, жеткіншектің. Сол тақырыпта дүниелерді оқу керек. Содан ары қарай оның көкжиге кеңгеннен кейін арғы дүниелерді оның ынта жігері болатын болса, ол өзі ақ қызығушылықпен өзі оқып кете береді. Вот сондай деп айтам. Ал енді мына Толстойдан баста немесе қазақ әдебиетінен баста деп енді айтуға болмайды, бірақ әрине әр ұлт өзінің әр ұлттың жасы өзінің әдебиетінен бастаған дұрыс. Өйткені бірінші өз мәдениетіңді, өзіңнің фольклорыңды, өзіңнің мәдениетіңді, өзіңнің рухани дүниелеріңді сіңдіріп алмай басқа әдебиеттен бастап кетсең, кейде өзің әлгі кейбір жастар болады, кейбір сөйтіп жас буындар қалыптасады, өз мәдениетіне өзі өгей қағынан жеріген деп жатады. Ондай проблемаға да орнып қалуы мүмкін. Сондықтан ең бірінші ол өз әдебиетін игеру керек, тануы керек. Өте жақсы. Магистратураны осы кино саласы бойынша тәмамдағаныңызды білеміз. Жалпы осы бір неге деген сұрақты қойғым келіп отыр осы жерде. Неге болғанда осы кино өнері бір әдебиеттен, жазушылықтан терең бе, әлде бір екеуін бір арна деп айтуға келе ме?
бірін ол енді бір бағалағанда бірінші екінші деп бағалауға мен қарсымын. Себебі екеуі де үлкен өнердің, мына көркем өнердің үлкен бір саласы. Әрине әдебиет бірінші болды, пайда болды, киноның пайда болғанына міне бір ғасырдан енді асып жатыр. Кенже өнер дейміз. Бұл да екі үлкен өнердің екі үлкен бағыты. Өнердің үлкен екі бағыты. Бұны салыстыруға болмайды. Бізде айтып жатады, қазір қоғамда пікір бар, әдебиет өлді, кино нөмір бірінші өнер, осылай да осылай, кезінде Ленин айтты, театр бірінші өнер деп, кино деп айтты деп білейді. Сосын мен олай деп айта алмаймын. Әдебиеттің де өзінің миссиясы бар қазіргі қоғамда. Өйткені кино жеткізе алмайтын дүниелерді әдебиеттің көлемі тұрғысынан, оның суреттеуі тұрғысынан, онда сөз құрал. Соны мен мысалы сіз 200 беттік, 100 беттік, 300 беттік, 400 беттік романдармен кеңінен баяндауға болады. Ал кино енді жалпы стандарт түрде 2,5 сағат ары кетіп атса. Енді әрине 7 сағат түсіретін ол бірде екілі дүниесінде лап дейді сондай режиссерлер бар, ол сиреген, ол эксперимент ретінде. Ал бірақ кино ары кетсе 3 сағат болады да мысалға. Сондықтан оның да бірақ өзінің көлемі бар. Мысалға кино әдебиет дегеніміз ол сөзбен жеткізіп береді. Сіз әдеби шығармадағы кейіпкерсіз, өз оқу арқылы өзіңіздің ойыңызды тудырасыз. Мысалы, сіз Абай жолын оқыдыңыз, мен оқыдым. Сіздің Абай туралы өзіңіздің танымыңыз бар. Екеуміздің менің Абай туралы өз танымым бар. Екеуін тірілсек, екеуі бір-бірін ұқсамауы да мүмкін. Абайдың ауылын екі түрлі елестетеміз. Екі түрлі елестетеміз. Салатын болсақ, мысалы, біздің құдіретіміз жетіп, екі түрлі бейнелейміз. Ал кино ол сізге танып береді. Абайды сізге танып, экранда танып береді. Сіз соны ғана танисыз. Сондықтан бұл жерде екеуінің мүмкіндігі, екеуінің функциясы, қызметі екі түрлі. Вот, екеуі қатар дами береді. Жақсы. Жалпы шынын айту керек, осы бізде бір қазақ тілді бір нақтырақ айтатын болсақ, бір жаны қазақ дейміз бе екен, режиссерлер бір кемшін болып жатады. Тіпті бір өте аз деп айтсақ та болатын шығар. Осы бір салаға кірігу, бір дөрекілеу қып айтатын болсақ, бір мұрын тығу сізге қаншалықты қиын болды, немесе керісінше оңай болды? Мен бұл салаға кірігу ол тек қана шыны керек, ол менің бойымдағы, әлі күнге дейін менің бойымдағы талантыммен, мен тарапымнан еңбекті ғана қажет етіп келеді. Және өмір бақи менің өмірімнің соңына дейін сол нәрсені талап етеді. Егер мен сол үдеден шығып, еңбектеніп, ізденіп, өзімді дамытып, талантымды ұштайтын болсам, мен бұл өнерде өзімнің жолымды салам, өз өнерімді тудырам. Ал басқалай жағдай болса, басқаша болады. Сондықтан да мен бұл жерге маған қиын оңай деп айта алмаймын. Ана Көкмұнар романында Мұхтар Мағауин мынандай сөз бар, Гетенің сөзін алады, жалынынан қорқар сен бе деп. Сол секілді жалынынан қорқатын мен емес. Еңбектенеміз тек сол ғана, мен осыған ғана сенемін. Жақсы. Жалпы кино қазаққа бір қаншалықты етене өнер? Кино жалпы бағана айтып еттік қой да, кенже өнер деп. Енді Европадан басталды. Қазақ әлеміне, мұсылман әлеміне, түркі әлеміне бұл кенжелеп келді. 50-ші жылдардың тұсынан бастап, 20-ші жылдардың ортасынан былай қарай. Бірақ та бүгінгі әлі күнге дейін осы сұрақ қойылады. Қазаққа кино жақын емес па деген, жоқ жақын дейді, біреу болады кинода, біреу болмайды дейді. Бірақ менің ұғымымда ол өнер, дәл осы өнер, кино өнері, бұл ұлт таңдамайды. Бұл әдебиет сияқты ұлт таңдамайды. Кім игереді, кім бұның шеберлігіне жетеді, сол ұлт өзінің жауһарларын осы өнер арқылы тудыра алады. Сондықтан да бұл қазаққа ешқандай жат емес, бөлек емес. Өйткені мысалға 60-шы жылдардағы қазақтың кинематографиясындағы алғашқы буын деп айтуға болады, мысалы Шәкен Айманов, Абдолла Қарсақбаев, Мәжит Бегалин. Шынымен де дүниелер, шынымен қазақы дүние тудыра алды. Қазақы дүние туралы, қазақы таным бар, қазақы эстетика бар, қазақы философия бар. Қанша сол кездегі мына советтік саясат өзінің қыспағына, өзінің цензурасына салды десек те, мысалы, қилы заманнан мен Абдолла Қарсақбаевтың зор шеберлігін көремін. Мысалға қарапайым мына Бандыны қуған Хамит енді таза советтік фильм, идеологиялық тұрғыдан алып қарағанда, бірақ соның ішінде қазақтың жаны шыңғырып жатыр. Бірақ осы сіз сүйсініп отырғандай фильмдер қазір неге кемшін? Оған біреуді кінәлай салуға болады, болмаса билікті кінәлай салуға болады. Бірақ біздің өзіміздің киноны жасаушы адамдардың потенциалы бар ма сондай? Бұл енді айтылып келе жатқан әңгіме ғой бұрыннан да. Аға бұғын Бауыржан Өгербекті. Ағаларымыз жалпы киносыншылар, кинотанушылар бұл тұрғыда өздерінің ойларын талай рет айтты. Өйткені 90-шы жылдары ең жаңа толқын, кішкене ұлттық топырақтан, ұлттық мәдениеттен ажырап қалды деп. Сондықтан да мен ол оймен келсем, ұлттық топырақтан ажырап қалу
процесі құбылысы сол кезде болды. Және өкінішке орай енді бүгінгі дейін сол құбылыс жалғасып келе жатыр. Ол енді 90-шы жылдар еді ғой. Иә, әзіргі күнге дейін сол құбылыс 20 жыл өтті, бірақ құбылыс жалғасып келе жатыр. Бұның менің өзімнің қойған диагнозым бұл тарапқа былай. Жалпы кино туралы ақпарат, кино туралы түсіндіру көбіне орыс тілінде. Сондықтан кино туралы ақпаратты, кино туралы білімді бірінші қала балалары, сосын орыс басылымдарын оқи алатын орыс тілді қазақтар оқиды да, кино өнерін түсіне алады. Ал ауыл балалары көбіне бұны түсіне алмайды. Ауыл балаларының деңгейі кино туралы. Ол сол Жан-Клод Ван Дам, Джеки Чан, тағымды фильмдері, немесе бүгінгі корейс, түрік фильмдерінің деңгейінде, түрік сериалдарының нақтырақ айтқанда, солардың деңгейінде ғана болуы мүмкін. Сосын кейбір голливудтық атышаусыз ойын сауықтық мақсатта түсірілген сауықтық фильмдер, мейнстрим фильмдерін сол тараптағы фильмдерді көреді, солай деп қабылдайды. Өнердің деңгейі сол екен деп қабылдайды. Соның бірі өзім болдым. Бағана сөзіміздің басында айта кеттік. Мысалы, менің филологияға түсуім дәл сондай процестің жақсы бір нәтижесі. Өйткені мен кино туралы мектеп қабырғасында жүргенде мүлде тануым, түсінігім таяз болды. Мен шыны керек өнерге өмірімді арнағым келді бала кезімде. Содан жазушылық өнер менің табиғатымда бар. Мен көркем ойлау жағынан менің табиғатыма келеді. Сондықтан да мен өмірімді осындай бір құнды бір салаға арнағым келді. Ол жазушылық өнер. Ал кино саласын мен сол бағанаға айтып өткен деңгейде ғана көрдім. Ал мен бұндай өнерге, бұндай жеңіл-желпі өнерге өз өмірімді арнағым келген жоқ. Содан кейін мен келіп филологияны оқыдым, жазушы боламын деп іздендім, түрлі-түрлі өзім эксперименттер жасадым. Бірақ мен 2006-2007 жылы қателеспесем, Андрей Звягинцевтің сол кездерде, енді 2003 жылы шықты, бірақ маған сол кезде 2006 жылы немесе 2007 жылы жетті. Қалаға келгеннен кейін, мен бірінші, екінші курс оқып жүрген кезде. Содан мен сол Оралу фильмін көрдім де. Мен ана фильмін сол көріп болғаннан кейін бір жарым сағат мен жан дүниемді 360 градусқа төңкеріп тастады. Мен сонда түсіндім, мына кино өнерінің де осыншалық мүмкіндігі, осыншалық адам бойына терең үңіле алатындығы ана фильмде әке мен баланың арасында қарым-қатынас суреттейді. Сондай тереңдікке жете алғандығы маған өте қатты әсер етті. Мен сол кезден бастап кино өнерінің құдіретін сездім, оның тілін, оның мүмкіндігін сездім. Содан бастап сол мен дүние менің киноға деген махаббатымды оятты. Мен сонда ойладым, егер кино өнері деген осындай мүмкіншілікпен осындай ойлар айта алатын болса, онда бұл өнерге өзіңнің өміріңді арнауға болады деп. Мен содан кейін осы содан бастап мен осы жолды іздеп келемін. Сіздің осы Оралхан Бөкейдің шығармашы желісімен түсірілген өлара қысқаметражды фильміңіз осы бір аз уақытта бір көрерменді, елді бір елең еткізді деп айтсақ болады. Жалпы қазақ жазушыларының шығармалары туралы сұрағым келіп отыр осы жерде. Бір кино тілінде сөйлеуге, таспалануға қаншалықты сұранып тұр? Бұл қазақ әдебиетінің жалпы шығармалары, қазақ прозасы, бұл материал, үлкен материал. Үлкен бізге, былай айтқанда кез келгенімен сол материалмен кино жасауға болады. Егер сол режиссер кез келгенде, былай айтқанда 90%-мен, көпшілігімен жасауға болады. Ол материал, шикі материал. Егер қандай да бір режиссер дегеніміз көп қой, сол қандай да бір режиссердің таным мен эстетикалық таным мен үйлесіп жататын болса, көпшілігі ол шикі материал бола алады. Бірақ мына нәрседен қателеспеуіміз керек. Кейде бір ағаларымыздың аузынан естіп атамыз. Журналистер тарапынан айтылып жатады. Кез келген қазақ әдебиетінің бәленше деген шығарма дайын тұрған сценарий ғой деп. Мен сол шығармаларды кейін қайтадан пысықтап көріп оқыдым осы кино саласына келгеннен кейін. Бірақ мен ол пікірмен келіспеймін. Кезге шығарма қандай да классикалық шығарма дайын тұрған сценарий емес. Кинода драматургия деген нәрсе бар. Ол әдебиеттің драматургиясының негізінде жазылған. Ал киноға алып келсеңіз ол сала құлаш болады. Ол мүлде келмейді. Оның формасы бөлек. Оның кемшін немесе артық деген мәселе емес әдеби шығарманың. Оның формасы, табиғаты бөлек. Сондықтан да ал киноға келгенде ол міндетті түрде қайыра жазылуы керек. Мен мысалы Оралхан Бөкей ағамыздың қысқаметражды фильм ретінде түсірдім шығарманы. Бірақ мен бұны желісі бойынша алдым. Экранизациялағам жоқ. Бізде кинода екі ұғым бар. Экранизациялау бар және желісі бойынша алу бар. Мен желісі бойынша алдым да біз өз алдына не жаздық? Сценарий жаздық. Өйткені дәл ана күнше ол келмейді. Сондықтан да осы жағынан қателеспеуіміз керек. Ал қазақ әдебиеті жалпы үлкен материал бола алады.
жұмыс істесе, бұны таныса үлкен материал. Тағы қандай шығармаларды бір таспалар едіңіз, немесе таспалағыңыз келеді? Асқар Сүлейменов айтып дейді. Біздің кейде арманымыз алдымызға шығып кетеді өзіміздің деп. Сондықтан да енді шығармашылық адам үшін арман алдына шыққан, алдына шықпау керек негізінде. Ол ісімен көрсетуі керек, ол сөзінен бұрын ісі жүру керек, әсіресе жазушы болсын, режиссер болсын. Ал жалпы енді арман көп қой, енді сұрағысын айтайын. Бірнеше шығарма бар ғой, енді ойымызда жүргеннен кейін бұл саланы белгілі бір деңгейде меңгергеннен кейін. Бірақ енді соның бірі, мен мысалға Мұхтар Мағауиннің «Сар қазақ» деген керемет романы бар, өте жоғары деңгейде 90 жылдары жазылған. Мына орыс ұлт өкілінің, мына қазақ, сол 19-шы ғасырдың басы, 20-шы ғасырдың басында ғана аласапыран қуғын сүргін ғой, көкшеден қашқан қазақтар, көкше қазақтар. Сол кездегі ана революционер орыстың мына қазақ жеріне келіп, содан пана тауып, ең соңында соның өкіл ұлы, баласы болып, асықты жілік ұстап баласы болып кетеді. Қазақ болып кетеді. Содан елдің бар «Сар қазақ» дейді. Станислав. Вот. Үлкен ол шығармада үлкен гуманизм жатыр. Ұлттар достығы деген өзінің түбі сода жатыр, былай қарасаң. Міне, жарқын бір үлгісі. Әлемге көрсетуге болады ол шығарманы мысалы. Егер кино тілінде сөйлесем мысалы, гуманизмнің өте бір үлкен үлгісі жатыр. Адам. Екі мәдениеттің өкілі, екі діннің өкілі. Батыс шығыс, христиан елі мынау мұсылман, мынау түркі анау орыс, мынау қазақ анау орыс. Вот. Бірақ екеуі түптеп келгенде құндылық, адам жанының рухының үндесуі екеуін бір жерден шығарды. Бір әке болды. Бір ұл болды. Және соғанға дейін сол сөзіне берік болып, Станислав, сөзіне берік болып, өмірінің соңына дейін сол әкесіне берген антын, ұлы ет ретіндегі антын бұзған жоқ. Сар қазақ. Мысалы енді ол көкіректегі бір арманның бір сол. Ал әлемдік бір әдеби жауһарлардың бір кино нұсқасы, қайсы жаңа кино нұсқалары сізге ұнайды? Несімен ұнайды? Не бағана айтып кеттім да, мына экранизациялау бар жалпы әдебиетте. Сосын желісімен түсіру бар. Экранизациялау дегеніміз 80-90% ұқсау соны тірілту. Ал желісі дегеніміз белгілі бір мотивтер ғана аласыз да соны түсіресіз. Ал экранизациялау тұрғысынан мысалға «Анна Каренина» қаншама рет жасалды. Голливуд жасады ғой, орыстар жасап жатыр, ресей. Бірақ маған шыны керек олар көңіліме қонған жоқ. Сонда мен талайын көрдім, бірақ экранизациялаған дүниелердің көбірі мен көңіліме қонған жоқ. Енді мен 100% көрмеген шығармын. Бірақ маған көп экранизациялаған ұнаған жоқ. Ал желісі бойынша түсірілген шығармалардың, мысалы Андрей Звягинцевті қайталап айтамын, оның екінші фильмі «Изгнание» дейді, «Аласталу» фильмі. Сол фильмі Уильям Сараянның, Америкадағы армян жазушысының, повесі бойынша, қателеспесем, желісі бойынша түсірілген. Тастың иісі деген ба, сондай желісі бойынша түсірілген, желісі бойынша. Вот сол бір жарқын үлгісі, маған сол фильм желісі бойынша түсірілген. Елизат, сіздің бір адасқа қатты жобаны қолға алғаныңыздан хабардармыз. Ол қандай жоба, бұл өзі несімен ерекше болады, бір атауы ғана ұқсай ма, әлде кәдімгі Асқар Сүлейменовтің адасқа повесімен үндесе ме? Бұл иә, біз бастап жатырмыз, дайындық кезеңі қазір. Бұл Асқар Сүлейменовпен атауы ғана үндеседі. Мүлде ешқандай сюжеттік те, тіпті дәуірі де ұқсас емес. Мысалы білесіз, адасқақ 19-шы ғасыр, Абай мен Біржан әлемі, соның өмірі. Ал біздегі жоба ол бүгінгі заманда өтеді. Дәл бүгінгі 2017 жылда болады. Да, бүгінгі заманда өтеді. Бізде философиялық өзінің айтар ойы ол құрылама мүлде бөлек, отбасылық құндылық. Отбасылық құндылықтың бүгінгі күйі. Нақтырақ айтқанда, қазақ отбасылық институтының бүгінгі күйі. Ол қандай күйде? Неміз бар? Құндылықтарымыз қалай өзгерді? Нені жоғалтып жатырмыз? Отбасыда қандай өз құндылықтар қалды бізде? Ата мен баланың, әке мен баланың, келін мен күйеудің, немесе келін мен ененің, атаның болайды. Сол арасында қандай құндылықтар қалды? Бізде не ұстап тұр? Неден жалықтық? Сол тұрғысында ой қозғайды дүние, адасқақ. Адамның ішкі рухани ізденісі, жеке дара. Әрбір отбасы мүшесінің жеке дара рухани ізденісі. Сол тұрғысында айтылады. Өте жақсы. Енді, Елизат, сіз бір 21-ші ғасырдың азаматысыз ғой. Бір дәуірдің бір көшіне ілесу үшін, бір қазаққа, жалпы бізге қандай бір мінез керек, қандай
бастама, бір қандай бағыт керек сіздіңше? Ең бірінші, әрбір қазақ жасы өзінің кәсібіне шебер болу керек. Өзінің кәсібі ол журналист па, болса журналист ретінде өте мықты, режиссер болса, тағы банк саласында істесе де өзінің қаш шеберіне айналуы керек. Және өзінің мамандығына өте жауапкершілікпен қарайды. Және жалпы бүгінгі бізге керегі ол жауапкершілік деген нәрсені өте берік ұстану. Бізде кішкене жауапкершілік жетпей жатады. Сол жауапкершілікті жетпеуінің өзінен кейбір кәсіби мықты маман болса да сол жағынан біз ақсатып алып жатамыз. Сондықтан бүгін қазаққа керегі жауапкершілік және адалдық. Ар мен иманның тазалығы керек. Кәсіби біліктілікпен, жоғары біліктілікпен қатар ар мен иманның тазалығы керек. Ешқандай пара алмайтын. Сондай жастар керек. Байлық емес бүгінгі күнде. Кәсіби біліктілік пен ар мен иманның тазалығын жоғары қою керек. Сол арқылы жету керек. Сол сондай ұлт имиджі солай қалыптасу керек. Өйткені ол бізде бар, біздің қанымызда. Қазақтың қанында ол нәрселер бар. Бірақ 20-шы ғасырдағы мына саяси катастрофа әсерінен қазақ қоғамындағы аласапыран болып кетті ғой қазақ қоғамы шыны керек 20-шы ғасырда өте бір аралас, ми батпақ болды. Өйткені бас иесіз болдық біз 20-шы ғасырда. Бас иеміз болмады. Басқаға бағындық. Міне сол кезде біз өзіміздің осындай аласапыран ми батпақта біз өзіміздің бағанағыдай қасиеттерімізді жоғалтып қойдық. Өйткені Абай атамыздың айтатыны бар емес пе қара сөзінде? Бүгінгі қазаққа жетпей жатқан, өзің замандағы қазағын айтады сонда. Бүгінгі қазаққа жетпей жатқан екі нәрсе бар. Бірінші, үлкен айтса көнетін еді, сөзге тоқтайтын еді. Екінші, бірлігі мықты, ет дейді. Міне сол бірлік, бірлікке деген мықтылық, үлкен айтса көну, соның бәріне ол үлкен жауапкершілік, үлкен ар мен иманның алдындағы тазалық, сол үлкен нәрселер жатыр. Сондықтан да бүгінгі қазақ сол нәрселерді үзіп алмауымыз керек. Біз сырттан үйренетін ештеңе жоқ. Біз өз мәдениетімізден, өзіміздің аталарымыздың қанынан, біздің қанымызда ол нәрсе ағып жатыр. Енді біз соны жандандыруымыз керек. Қазақта маған бір нәрсе ұнамайды. Бізде жаманның бәрін қазақ қартамыз. Тойға кешігіп барса да жаман қазақ қартады. Қазақ болсаң кешігеміз. Бәленше жұмыс сапасы шықса, үй қазақ деген осы ғой дейді. Бірақ ол бірдекілі қазақ болуы мүмкін әрине. Көп болғаннан кейін оның аласы да болады, құласы да болады. А бірақ өзінің жұмысына өте жауапкершілікпен жоғары қарайтын, ешқандай уақыт сағатын өте үнеммен пайдаланатын, өте мықты қазақтар әлдеқайда көп қой. Сондықтан да бүгінгі қазақ қоғамы тұр ғой. Бұл басқан қоғам емес қой, қазақтың қоғамы ғой. Сізбен бір жасап жатырмыз. Сондықтан да біз жаманның бәрін осы өзіміздің ұлтқа теңіп, сосын жақсының бәрін ол бәленше үйретіп еді, түгенше үйретіп еді деуден мінезден аулақ болуымыз керек. Нигилизмнен, осындай бір нигилизмнен аулақ болуымыз керек. Өйткені шындық анығына келгенде оның бәрін өзіміз жасап жатырмыз. Тек бір өзімізге өзіміз дұрыс баға бере алмайтын. Сондай бір мінез жұқтырып алдық. Ол шыны керек мен азамат тұрғысынан ол мені кішкене көңіліме тиеді. Вот осындай белгілерден айырамыз. Елзат, мен бір қысқа сұрақтар қойсам, сіз нұсқа жауап берсеңіз. Қандай мықты режиссердің бір шеберлік мектебінен өткіңіз келер еді? Егер мүмкіндік болса, мен Голливуд режиссері, өзім Голливудта мен үшін нөмір бірінші режиссер. Ол Мартин Скорсезе. Вот соның шеберлік мектебінен өткім келетін еді. Әрине ол кісі қартайып қалды, бірақ әлі өзінің деңгейінде мүмкіндік болып жатса. Бір басты рөл беруге ойланбай келісетін сіз үшін бір қазақ актер кім? Мен ондай ойым жоқ деп ойлаймын. Кез келген талантты актерлер көп бізде. Бірақ кез келген түпті Леонардо Ди Каприоның өзі кез келген рөлге мықты шықпайды, ыңғайлы емес. Оның бүгінгі кинода мықты болуы ол өзінің оң жамбасына, өзінің жанымен үйлесетін рөлдерді таңдай білуінде. Сондықтан да Леонардо Ди Капри супер талант, бірақ ол кез келген рөлге келе береді деген ұғым болмау керек. Және ол ұғым өзінде де жоқ. Өйткені ол мықты талант, ол біледі өзіне қайсы келеді, қайсы келмейді. Сондықтан ондай актер болмайды негізі. Кез келген тақырып түсірер режиссер болмайды ғой. Кез келген тақырып жазып кететін жазушы болмайды. Өзі бір ыңғайланады, өзінің рухына сай. Сондықтан да мықты актерлер көп бізде. Бірақ енді ол дәл андай ұғым жоқ ондай. Қандай арманыңыз бар? Арман көп. Әрине енді шығармашылық өкілі осы салада жаңадан бастап жатқаннан кейін бісміллә деп жобада жоспарда тұрған дүниелерді іске асыру сол арман. Бәрекелді ереке, сол арманыңызға жетіңіз. Осылай уақыт тауып біздің студиямызға келгеніңізге алғыс айтамыз. Отбасыңызға амандық, табыс тілейміз. Ісіңізге береке тілейміз. Рахмет сіздерге де. Шақырғандарыңызға рахмет. Құрметті көрермендер,
Осымен бізге бөлінген уақыт өз мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік. Бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы болған режиссер Елзат Ескендір Мырза. Ал бұл жарты сағат жақсымен өткен жарты сағат болды деп үміттенеміз. Аман сау болыңыздар.